Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Мен бүгін сіздерге миллион кімге бұйырады интеллектуалдық ойынның жасалу жолымен таныстырғым келіп отыр. Егер де сіз осы ойынды жасағыңыз келсе, менің каналыма тіркеліп алыңыздар. Неке осылай миллион кімге бұйырады. Бірнеше бізде деңгей шығады, яғни $100 бастап миллионға дейінгі деңгейлер. Неке осының ең азынан біз бастаймыз. Осы кезде сіздерге бірінші сұрақ шығады және бірнеше ответтері. Абай жолы шығармасының авторы кім? Оқушы бір ответін таңдайды. Мысалы, Мұхтар Әуезов. Егер оқушы дұрыс жауап берсе, онда жасыл түс жанады. Және де келесі деңгейге өтеді. Неке келесі деңгей бізде $200 сұрағы. Осыған басамыз. Неке сұрақ деп тұр сіздерде. Сұраққа, яғни өзіміз кез келген сұрақты жазамыз және мына жерге жауаптарын енгіземіз. Мына жерде С жауабы дұрыс болу керек. Осы жерге дұрыс жауапты жазамыз. Неке. Енді қазір сіздерге осыны қалай жасау керектігін көрсететін боламын. Сіздерге миллион кімге бұйырады бағдарламасын дайындау үшін, интеллектуалдық ойын дайындау үшін Google платформаға жазасыздар. Ағылшынша неке шығып тұр PPT-Viva деп. Неке бірінші тұрған PowerPoint Viva дегенді басасыз. Неке осының ішінде мына жерде Google русскийге қоясыздар. Яғни мына жерлер ағылшында тұрса, ағылшынша шығады. Енді осының ішінен төмен қарай түссеңіздер, бірнеше бағдарламалар дайындауға болады. Неке миллион кімге бұйырады және де басқа да интеллектуалдық ойындарды дайындауға болады. Бірақ бұл сайт платный сайт, $20 примерно 21 деп алсақ, айына сонда сіздер 10 000 теңге сатып аласыздар. Неке скачать шаблоны деп өздеріңізге скачать етіп аласыздар. Сосын бір рет сатып аласыздар 9990 теңгеге, примерно сондай шығады, 10 000-ға жуық. Сосын өздеріңіз жасай бересіздер.